Достар, біз филммейкерміз. Және бізде далада суық, ал бізде қолымызда камерадан тек қана осы. Көрген видеоның қалай болып шығатынын білмеймін, себебі съемканы енді бастағалы жатырмын. Оған әлі саундтректе таңдамадым, қай кадрдан кейін қай кадр болатынын да білмеймін. Бірақ мен примерно ойымда бар қандай кадрлар түсетінін. Және тізім жазып алған, өзіме ыңғайлы болу үшін. Қазір қалай болатынын көреміз, кеттік. Бірінші кадрда біздер диванда отырып, қалай кино көргенімізді түсіретін боламыз. Енді әрине бұл жерде смартфонды пайдаланамын мен. Яғни мені пиксель түсіреді штативпен, әрине, келесі штатив тұрған, ол келесі штативте осы камераны қойдым бэкстейдж болу үшін. Бұл жерде біз широкий кадр қылып алуға тырыстық. Енді келесі кадрда біз сәл жақын ракурстан алуға тырысамыз. Бұл жерде біз штативті сәл жақындатамыз и дұрыс ракурс таңдауға тырысамыз, әрине. Смартфонға түсірген кезде Android болсын, iOS болсын, оларда көп жағдайда авто режимде тұрады. Сол себепті сіздерге ручной режиммен басқаруға мүмкіндік беретін приложениелерді жүктеуге кеңес беремін. Оларда цветокоррекция жасау барысында, баланс белого жөндеу кезде, монтаж барысында жалпы жұмыс жасауға оңай болады. Алдыңғы видеодағыдай бұл жерде де асықпай стабильный түсіруге тырысамыз моноподпен. Қазір қалай екенін көрсейін. Келесі сценада мынандай дневник немесе ежедневникке, күнделікке мен бірдеңе жазам. Ол жерде енді міндетті түрде текстінде бір мағына болу керек, әрине. Өйткені егер де сол текстте түсіріп жатқан видеоға қатысты болса, онда тіпті керемет болады.
Достар, келесі сценада мен замедленный съемка қоямыз. Чтобы қаламның қалай айналғаны туралы түсіретін боламыз бұл жерде. Енді бірінші замедленныйге қоямыз. И одан кейін уже қолымызбен камера фокус алып алғаннан кейін уже қолымызбен карандашты сырғанатамыз. Осылай қайталаймыз. Егер дұрыс шықпаса. Жерде примерно дневникке, күнделікке жазып жатып, дневник жазудан жалып кетем да, оны яқтырам. И менде қолымда осылай ноутбук түсірем. Қызық болсын, и ашып бірдеңелер жазып жатамын. Келесі видеода мен Кока-Коланы түсіргім келеді. Кока-Коланы түсіргенде де әдемі бір айналған түсіргім келеді да, осылайынан примерно. Баночный Кока-Коланы қалай ішіп жатқанымызды барынша жақын ракурстан алып отырсамыз 4К 60 кадр секундда. Достар, мына Кока-Коланы қалшаған, мына жердегі мусоркаға атып салу керек. Сонымен видео бітеді. Üstüne aktarıp salam. İyi sonunda video bitiyor. Dostlar, biz filmmakerimiz. Yani bizde dalada soğuk, al bizde kolumuzda kameradan tek qana olsa.